Қырғи мен бөктерге. Көк жүзін шарлап жүрген қырғи мен бөктерге ойда жоқ жерде кездесіп қалыпты. Екеуі өз бастарынан кешкен өткен оқиғаларды әңгімелеп біраз отырған соң бұл кешті бірге өткізуді ұйғарысады. Кеш батқанша екеуі 20 торғай ұстап алуға келіседі. 20 торғайдың тең жартысын ұстауды қырғи өз мойнына алады, қалған 10 торғайды бөктерге ұстауға тиіс болады. Содан кейін екеуі екі жаққа самғай жөнеледі. Аспан астында оқтай зулаған қырғи әп-сәтте 10 торғайды ұстап үлгереді де межел төбенің басына келіп қонып бөктергіні күтеді. Бөктерге келетін мерзімнен кешігеді. Қырғи ымыртқа дейін күтеді. Ақыры шыдамы таусылған соң хабарсыз кеткен бөктергіні іздеп көкке көтеріледі. Бір ойпаттағы тоғайды жиектей ұшып келе жатқан қырғи алыстан қалбалақтаған бөктергіні байқайды. Таяп келсе, бөктерге бір торғайды қуалап алдыға қарай ығыстырып барады екен. Қырғи да зулатып бөктергінің соңынан жетеді. Бөктергінің қауырсындары терге малшынып өзі ырс-ырс етеді. Сонда да бұлталақтай қашқан торғайдың соңынан қалмай жеткен жерінде бір үшін тырнағын тарбита жазып алыпты. Айлалы торғай бұлт етіп қалыңға кіріп құтылып кетеді. Бөктерге ырсылдап қала береді. Оның қарға терге түсіп қалжыраған кейпін көрген қырғи торғайларды оңдырмай қырған болу керек деп ойлайды. Содан кейін жай ғана қалықтай бастаған бөктергінің қасына келеді. «Ау бөке, қанша торғай ұстадың?» деп сұрапты. Сонда қарсы алдынан қараң ете қалған тағы бір торғайды қуа жөнелген бөктерге «Осыны алсам 9 торғай қалады» депті дауыстап. «Қой, бұл маған жолдас болмас» деп қырғи кілт бұрылып кете беріпті өз жөніне.